Басақ практикарына өз жұмысын жалғастырат эфир тізгінде мен Жанар Мендегрей, армысыздар. Мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев ресми сапармен Италияға барды. Қазақстан президентін Рим әуежайынан құрмет қарауылмен бірге Италияның қорғаныс министрі Гвидо Грозетто, прим папасының өкілі Франческо Каналини қарсалды. Бүгін Қасым Жомарт Тоқаев Италия президенті Серджо Маттарелла мен премьер-министрі Джорджо Мелони мен келіссөздер жүргізеді. Сонымен қатар президент Қазақстан-Италия инвестициялық дөңгелек үстеліне қатысып, бірқатар ірі компания басшыларымен келіссөздер өткізеді деп жоспарланып отыр. Ал қаңтардың 19 бүгіні Қазақстан президенті Ватиканда Рим папасы Франческомен кездеседі. Италия, Ресей мен Қытайдан кейін Қазақстанның үшінші стратегиялық сауда серіктесі. Ұлттық статистика бюросының мәліметі бойынша екі ел арасындағы тауар айналымы 2022 жылы 15 миллиард долларға жуықтады. Экспорттың үлесі 14 миллиардқа жақын, импорт 1 миллиардтан сәл асады. Бұл 2021 жылғы көрсеткішпен салыстырғанда 54%-ға жоғары. Өткен жылдың қаңтар мен қазан аралығында тауар айналымы 13,1 миллиард доллар болды. 2023 жылғы дерек бойынша біздің елде Италия капиталы құйылған 303 компания тіркелген. Кәсіпорындар негізінен құрылыс, сауда және ғылыми техникалық салаларда жұмыс істейді. 2005 жылдан 2023 жылдың бірінші жарты жылдығына дейін Италиядан Қазақстанға 7,3 миллиард доллар инвестиция тартылды. 2022 жылы бұл мемлекеттен бізге келген тікелей инвестиция 288 миллион доллардан асты. Бұл 2021 жылмен салыстырғанда 2,3 есеге көп. Ал былтырғы жарты жылда ел экономикасына 76 миллион долларға жуық қаражат құйылды. Мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаевтың 2024 жылғы алғашқы ресми сапарының Италиядан басталуының өзіндік мәні бар. Қос елдің дипломатиялық байланысы өнеркәсіп, бизнес, ғылым салаларындағы ынтымақтастыққа жол ашып, келешекте нық сенімен қарауға кепіл болды. Қазақстан мен Италия арасындағы қарым-қатынастың қазіргі қарқыны алдағы белесі жайлы сарапшылар пікірі қандай, толығырақ тілшіміз баяндайды. Италия дегенде көз алдымызға операның отаны, қасиетті Ватикан немесе әлемге танымал әйгілі концерндер елестейді. Тәуелсіз еліміздің экономикасының дамуында осы елдің компаниялары маңызды рөл атқарды. Ал Италия Қазақстанға инвестиция құюшы елдердің ондығына кірді. Содан бері қос мемлекет сенімге селкеу түсірмес серіктеске айналды. Айталық 2022 жылы екі елдің арасындағы сауда айналымы 15 миллиард долларға жуықтады. Өткен жылдың 10 айында бұл көрсеткіш 13 миллиард долларды алқымдады. Еліміздің сыртқы сауда айналымында Италия, Қытай мен Ресейден кейін үшінші орынға табан тіреді. Италия наш торговый партнер. Италия Еуропадағы нөмірі бірінші серіктесіміз. Біздің осы елмен сауда айналымымыз 15 миллиард долларға жетті. Салыстырмалы түрде айтсақ, Италияның Жапониямен немесе Үндістанмен де сауда көрсеткіші 15 миллиард долларды құрайды. Ол елдердің нарығы өте үлкен. Демек, Қазақстан Италия үшін өте маңызды серіктес, және бұл қос ел үшін жаңа мүмкіндіктер кезеңі. Мемлекет басшысының биылғы ресми сапарының Италиядан, соның ішінде мәңгілік қала Римнен бастау алуының өзіндік мәні мен тарихи астары бар. Екі ел арасындағы 30 жылдан астам дипломатиялық қатынастар барысында мықты экономикалық өнеркәсіптік ынтымақтастық бекіді. Бүгінде Қазақстанда Италияның қатысуы бар 303 компания жұмыс істейді. Негізінен кәсіпорындар құрылыс, сауда және ғылыми-техникалық қызмет салаларымен айналысады. Алайда кәрі құрлықтағы мемлекет Қазақстанмен серіктестікті жаңа деңгейге көтеруге мүдделі. Италия главный закупщик. Италия Қазақстан мұнайын ең көп сатып алатын мемлекет. Ол біздің сыртқы саудамыздағы стратегиялық серіктесіміз. Европа елдері Қазақстанмен экономикалық байланысты еселей түсуге бейілді. Себебі геосаяси ахуал күрделеніп барады. Энергетикалық салада тапшылық туындамау үшін тұрақты әрі сенімді серіктес керек. Италияның Қазақстанға деген қызығушылығының арта түсуіне бірден бір себеп осы. Италия Еуроодақтағы көлемі жағынан үшінші экономика. Өнері мен ғылымы өркендеген елде білім алып жүрген өрендеріміз көп. Білім беру саласында қос елдің жоғары оқу орындары арасында 30-дан астам келісім бекіген. Ал Алматыда Орталық Азиядағы жалғыз Италия мәдениеті институты ашылды. Қазіргі таңда Италияда 2000-нан астам қазақстандық студент білім алып жатыр. Бұдан бөлек өнер саласының мамандары да осы елде тағылымдамадан өтеді. Былтыр Өскемен қаласында Генуи университетінің филиалын ашу бойынша келісімдер басталды. Италиямен білім беру саласындағы осындай контрактілер көбейіп келе жатқаны қуантады.
Әлем қазақты бейбіт сүйгіш ел деп білет. Халқымызға діни фанатизм мен төзімсіздік жатығым. Біз әлемге толеранттылығымызбен, ұлтаралық, дінаралық келісімді сақтауымызбен танылдық. Жаһан халқы сөзіне құлақ түретін әр сапары дүйім жұрттың назарында тұратын Рим папасының Қазақстанға екі рет келуі осыған дәлел. Қазақ президентінің бұл жолғы сапар аясында Ватиканда Қасым Жомарт Тоқаев пен Рим папасы Францисктің кездесуі жоспарланған. Бұл Қазақстанның әлемдегі бейбітшілік пен тыныштықты орнатудағы рөлін тағы бір мәрте айқындай түсет. Казахстан стремится именно. Казахстан этносаралық қатынаста толеранттылыққа, өзара диалогқа басымдық береді. Біз татулық пен бірлікті ту еткен елміз. Рим папасының Астанаға жасаған сапарында үлкен мен жатыр. Оның бейбітшілікті насихаттауы, адамзатты мейірімді болуға шақыруы, еліміздің құндылықтары ұстанымымен үндесет. Сарапшылар мемлекет басшысының бұл сапары Қазақстан мен Италия арасындағы ынтымақтастықты жаңа деңгейге шығаратындығын айтуда. Энергетика, сауда, көлік, басқа да маңызды салалар жаңа серпін алады. Сіздің кофеңіз дайын. Көп рахмет. Қазақстан мен Италия арасындағы мәдени байланыста жоғары, тіпті таңымыздың өзі де осы хош иісті эспрессо мен тәтті капучинодан басталып жатады. Бұл да өмірімізге дендеп енген Италия мәдениетінің бір нышаны. Қуандықтан Абас, Артур Горшенюков, 24 кейзет. Орталық Азия мен ынтымақтастықты күшейту қажет. Еуропарламентті Страсбургтегі пленарлық отырысында Еуроодақтың Орталық Азия бойынша стратегиясын бағалау туралы есебіне қатысты қарар қабылданды. Құжатқа 29 депутаттың 543-ы қолдап дауыс берген. Саяси, сауда, экономика мен мәдени гуманитарлық әріптестік басты бағыттар деп танылды. Еуроодақ депутаттары біздің аймаққа бірінші рет келген болатын. Қазақстан кәрі құрлық елдерімен энергетика, логистика, цифрландыру, индустрияландыру және басқа салалар бойынша инвестиция тартуға, өзара тиімді сауда экономикалық ынтымақтастықты дамытуға мүдделі. Еліміздің сыртқы сауда айналымының 40% Еуроодаққа тиесілі. Былтырғы жылдың алғашқы 3.90-ында Қазақстан экономикасына 7,8 миллиард ақш долларына тең инвестиция құйылған. Евродепутаттар Транскаспий халықаралық көлік дәлізін Азия мен Еуропа арасындағы көпір ретінде тиімді пайдалану мүмкіндігін кеңейтуге дайын екенін жеткізді. Бұл көрсеткіш Еуроодақ пен Қазақстан арасында қарым-қатынас жоғары деңгейде екенін байқатады деп ойлаймын. Ол жерде экономикалық байланыс қана емес, сондай-ақ мәдениет, қауіпсіздік, білім беру және басқалар да маңызды. Еуропарламент Қазақстандағы барлық реформаларға риза. Сіздер демократия жолымен жүріп бара жатырсыздар. Бұл сіздердің қоғам үшін игілікті шаралар. Еуропарламент Қазақстанға арналған виза режимін жеңілдетуді толық қолдайды. Жаңалықтарымызды жалғастырайық. Алматы әуежайының жаңа халықаралық терминалы маусым айында іске қосылатын болды. Бүгінде құрылыс жұмыстарының 87% аяқталған. Жоспар бойынша инфрақұрылым жыл сайынғы жолаушылар тасымалын 14 миллионға ал, жүк тасымалын 100 мың тоннаға жеткізуге септеспек. Бұл жайында үкімет басшысымен кездескен мердігер компания президенті Серкан Каптан айтты. Алихан Смайлов еліміздің көлік логистика әлеуетін арттыруға үлкен көңіл бөлетінін атап өтті. Жаңа терминал саладағы қызмет сапасын арттырып, жайлылықтың жоғары деңгейін қамтамасыз етуге тиіс, деді ол. Елімізде жыл сайын 40 мыңға жуық адам қатерлі ісікке шалдығады. Оның ішінде осы ауыр дертті еңсере алмай 14 мыңнан астам науқас қайтыс болады. Ал онкологиялық тіркеуде 220 мыңға жуық адам тұр. Өлім-жітім бойынша обыр ауру үшінші орында, дәрігерлер бұл деректен халық хабардар болуы тиіс дейді. Сырқаттың алдын алудың ең тиімді жолы скрининг. Онкологтармен тілдесіп қайтқан тілшіміз Қарлығаш Қайыпбекованың материалы. Астаналық Айгүл Болатқызы жатыр мойны обырын жеңіп шыққан әйел. Аты жаман ауруға 2 жыл бұрын шалдыққан. Онкологтар қатерлі ісік екінші кезеңге өткен деп диагноз қойған. Ота жасатып, оңалтудан өтіп, сырқатынан құлан таза айығады. Ол аурумен күресу оңай болмағанын айтады, бірақ өзіне деген сенім мен тиімді ем шаралары оны өмірге қайталып келген. Бәрі оңай болды деп айтудан аулақпын. Тіпті мені кейбіреулер көпке бармайды деп ойлаған. Маған осы диагнозды қойғанда туыстарым шетелге баруға үгіттеді. Бірақ мен Қазақстанда емделем деп шештім. Оныма тіптен өкінбейм. Міне, көріп тұрсыздар. Астаналық дәрігерлер аяғымнан тік тұрғызды. Қазір әлеуметтік желіде блог жүргізем. Осындай жұмыстарды халық арасында көптеп түсіндіру керек. Көзбе-көз сөйлесіп тілдескен жақсы. Осы кездесуге Астанадан арнайы келдім.
Дәрігерлер жатыр мойны обырын вакцина салу арқылы алдын алуға болатындығын талмай айтып жатыр. Басқа қатерлесі ғаруларына қарсы вакцина жоқ. Бұл екпе адам папиллома вирусына қарсы салынады. Көп жағдайда жатыр мойны обырының дамуына осы вирус себеп болады. Қазір вакцинаны көптеген мемлекеттер иммундау бағдарламасына енгізіп жатыр. 11 жастағы жеткіншектерге осы обыр... Оның ішінде жатыр мойны обырына қарсы вакцинация егуді енгізу қолға алынып жатыр. Биылғы жылы 170 мыңдай астам қыз балаларға бұл жұмыс ұйымдастыру жоспарда бар. Жатыр мойны обырына қарсы вакцинация дүние жүзіндегі мәліметтерге сай 9 жастан бастап алуға болады. Оған қоса биылдан қалмай ағзада адам папиллома вирусының бар жоғын анықтайтын тест қолға алынады. Ол жас ерекшелігіне қарай 5 жылда бір рет жасалады. Медицина ғылымдарының докторы Диляра Қайдарованың айтуынша, өкінішке қарай онкологиялық аурулар азаймай тұр. Бірінші орында сүт безі обыры, одан кейін колоректальды обыр, өкпе, асқазан, жатыр мойны қатерлі ісігі деп кете береді. 2022 жылы 39 мыңға жуық адамға рак диагнозы қойылған. Ал былтыр аты жаман ауруға шалдыққандар 41500-ден асып кеткен. Жылына 5 мыңнан астам әйелден сүт безі рагы анықталады. Сонымен қоса өкпенің қатерлі ісігі де жиі кездеседі. Өлім жітім бойынша бірінші орында. Бұл өте өкінішті. Оған шалдыққандардың 70% дәрігерге аурудың 3-4 кезеңінде бірақ келеді. Енді осыны ерте бастан анықтау үшін дозасы аз компьютерлік томографиядан өтуді міндеттейтін боламыз. 40 жастан асқан күніне бір қорап темекі тартатындар да одан өтуі қажет. Онкологтар өкпе обырымен осылай күресіп жатыр. Мамандардың пікірінше қатерлісі көбіне солтүстік және шығыс өңірде тіркеледі. Мәселен, Шығыс Қазақстан облысында өкпе обыры басқа аймақпен салыстырғанда жиі кездеседі. Мұны өндірістік орындардың көптігімен байланыстырады. Онкологиялық аурулардың алдын алудың ең тиімді жолы скринингтен өту. Ауруды асқындырмай ерте бастан анықтаса, оны жеңуге мүмкіндік көп. Қырлығыш Қайпекова, Сержан Жұмабаев, 24 кезет, Алматыдан. Былтыр 2,8 миллион қазақстандық медициналық скринингтен өткен. Олардың 1,1 миллионы ауылдағы ағайындар. Бұл жалы денсаулық сақтау министрлігі мәлімдеді. Дегенмен бұл көрсеткіш өткен жылға қойылған межеден төмен. Жауаптылар жыл көлемінде 3,5 миллион халықты медициналық тексерістен өткізуді жоспарлаған болатын. Көп жағдайда біздегі Бұқара салғырттық танытады. Тұрақты қаралып, денсаулығындағы кінәратты анықтауға тырысатын тұрғындар некен саяқ. Толығырақ тілші сюжетінен көрейік. Скрининг туралы естідік, естіп жүрміз. Оған бару керек деп қоямыз да, бірақ ол план күйінде ғана қалып жатыр. Өкінішке орай көп адамдарды сөйтіп жүр мен сияқты. Скрининг жоқ, өтпедім. Қазақ деген ауырғанда ғана барады ғой. Ана кабинет істемейді, мына істемейді, ана неге Олимпқа барыңдар, оған барғанда қымбат. Өте алмай қаласың. Жағдай осылай. Скринингке шақырылған қарашаның тек 80% ғана аққабаттылардың қызметіне жүгінеді. Ал қалған халық қолды бірақ сілтеп бейжай жүр. Рас, ауруы асқынып, жанына батпайынша біздегі Бұқараның көбі емханаға аттап баспайды. Тіпті скринингтен өтпек түгілі атауын бірінші рет естіп тұрғандар да кездесті. Ал мамандар дұрыс жасалған диагностика аты жаман аурудан адам өмірін арашалап қалуға мүмкіндік береді дейді. В Республике Казахстан на сегодняшний день... Казахстанда онкология ауруын анықтау мақсатында 3 түрлі скрининг жүргізіледі. Олар жатыр мойны обыры скринингі. Бұл бойынша 30-70 жас аралығындағы әйел адамдарды тексереміз. Ал сүт безі обырына скрининг 40-70 жастағы азаматшаларға жасалады. Сондай-ақ барлық 50 жастан асқан ер және әйел адамдарға тоқшек обыры скринингінен өту міндеттеледі. Елде обыр дерті дендеп тұр. Соңғы жылдары онкологиялық ауруларға душар болған Бұқараның саны 4-7% өскен. Алайда сырқат салдарынан көз жұматындар 7-8% азайып отыр. Бұл тұста скрининг барысында ауруы анықталып алдын ала ем қабылдаған адамдар себеп. Мамандар скринингке салғырттық танытпауға шақырады. Сонда ғана жұрт арасында жаман ауру аталып кеткен кеселдің жолын кесуге болады. Статистикаға сүйенсек, 2022 жылы 40 мыңға жуық қазақстандық қатерлі ісікке шалдыққан. Өкінішке орай олардың 13 мыңы қайғылы жағдайда аяқталды. Шернер Жалғасбекұлы, Мұрат Әріпханов, 24 кезет.
Әлемдегі аусылға қарсы ең тиімді вакциналардың бірі біздің елде өндіріле бастайды. Тиісті келісімге Парижде Берингер Эндельхайм Франс тобымен қазақ Каз Биофарм қол қойды. Құжатта технологияны қазақстандық өндірушілерге біртіндеп табыстау қарастырылған. Бастапқы 20 миллион доза келесі жылы шығарылады. Ал 2026 жылдан бастап өндіріс толық циклға көшеді. Бұл Орталық Азияда қолға алынған алғашқы жоба. Қазақстан француздардың стратегиялық серіктесі. Халықаралық эпизоотиялық бюро отандық вакцинаның мойындаған. Бұл француз президентінің Қазақстанға сапарының нәтижесі. Сол кезде қазақ еліне мен де барғанмын. Осылайша екі жақтың тымақтастық тереңдеп, бірнеше жоба қолға алынды. Біз соған куә болып отырмыз. Мерейлі сәтке өте қуаныштымын. Проект біздің арғарай жақсы жетек европалық стандарттарға сай проекттердің және технологияларды енгізуге мүмкіндік береді бізге. Бұл проекттің арқасында біз өзіміздің қадрларымызды дайындаймыз, бұл проекттің арқасында біздің өндірісімізді өсеміз. Келешекте жалпы осы проект өзінің бір толық екінші табының аяқталғанда біз экспорттарға препараттарды экспортқа шығарамыз деп отырмыз. Және бұл проект бірінші проект болып есептелінеді. Келесі проекттерде бізде басқа да осы жетекші осындай еуропалық компаниялар мен жаңа бір препараттарды енгізуді көздеп отырмыз. Бұл вакцинаны өндіру өте қиын іс. Терең сараптаманы қажет етеді. Біздің топ әріптестік орнатуға болатын өз көзімен көру үшін Қазақстанға барып қайтты. Мамандарымыз өте разы, бәрін сапалы деп бағалады. Осылайша ортақ келісімге келдік. Ақыш пен Ұлыбритания Йемендегі хуситтерге қарсы тағы да соққы жасады. Бұл жолы екі елдің ұшақтары мен әскери кемелері Ансар Алла қозғалысының бақылауындағы Дамар, Сада, Таиз, Хадида мен Әл-Байка провинцияларында атқыланды. Әл-Хада телеарнасының мәліметі бойынша шабуыл хуситтердің Әл-Карн лагеріндегі нысандарына жасалған. Бұдан бөлек Хадидадағы әуежай маңында да жарылыстар болған. Әзірге зардап шеккендер мен көз жұмғандар жайлы ақпарат жоқ. Таиландта пиротехника зауытында жойқын жарылыс болып, соның салдарынан 20 адам көз жұмды. Ондаған адам жарақат алған. Зардап шеккендердің барлығы қазір ауруханада жатыр. Жергілікті билік өкілдері таратқан ақпарат бойынша жарылыстың қуатты болғаны сонша фабриканы күлі көкке шығады. Әзірге бұл оқиғаға не себеп болғаны белгісіз. Полиция тергеу жұмыстарын бастады. Газа секторының бірнеше өңірін аштық жариялады. Біркен ұлттар ұйымы өкілдері осылай деп дабыл қағып отыр. Олардың дерегінше ауа райы күрт суытқаннан кейін аймақта жағдай ушыға түскен. Анклавтағы жазықсыз жұрттың нәр тартпай үйсіз күйсіз босып жүргеніне 3 айдан асты. Қазір 300 мың адам қираған ғимараттарды паналауда. Халықаралық ұйым өкілдері қайырымдылық көмек өткізетін жолдарды ашу туралы үндеу жасады. Айта кетейік, осы айда жүк көліктерінің 1/4 бөлігі ғана межелі жерге жеткен. Қолайсыз ауа райы Европа халқын әбігерге салып жатыр. Мәселен, Бельгияда қалың қардың кесірінен көшеде көлікпен жүру қиындаған. Қалаларда ұзын сонар кептеліс, шойын жолдардағы жағдай да мәз емес. Пойыздардың көбі кестеден кешікті. Солардың салдарынан ел тұрғындары діттеген жеріне дер кезінде жете алмай отыр. Синоптиктердің болжауынша, қолайсыз ауа райы апта соңына дейін жалғасады. Мен мінетін пойыз Льеж қаласынан келу керек еді. Енді ол қарға байланысты кешігіп келетін шығар. Бір жағынан қардың жауғанда жақсы, қаланың көркіне ерекше рең береді. Германияда да осыған ұқсас жағдай. Бір тәулік ішінде Франкфурт, Мюнхен мен Дюссельдорфте 40 сантиметр қар жауған. Соның салдарынан жүздеген ұшақ әуеге көтеріле алмай қалды. Мектептер уақытша жабылып, оқушылар онлайн режимге көшті. Ауа райы қолайсыздығынан жолдарда көлік апаты жиілеп кеткен. Қалыптасқан жағдайға байланысты жергілікті билік тұрғындарға үйден шықпауға кеңес береді. Ресейде жұмыс берушілер дабыл қағып отыр. Елде 200 мың курьер, 50 мың жүргізуші, 50 мың көше тазалаушы жетіспейді. Әсіресе тұрғын үй коммуналдық шаруашылық, құрылыс және көлік логистика салаларында жұмысшы тапшы. Биылғы қыс Мәскеуде көше тазалаушылардың жетіспейтінін көрсетті. Тұрғын үй коммуналдық шаруашылық саласында жұмысшы тапшылығы 50%-ға жетті, дейді мамандар. Жұмысы ауыр көше тазалаушының жалақысы шамамен 60 мың рубль, яғни 300 мың теңге. Ал жеткізушілер бұған қарағанда екі есе артық табыс табады.
Мәскеуде курьердің жалақысы шынымен де жоғары. Айына 150-200 мың рубльге дейін жетуі мүмкін. Бұл салаға кетемін деген жұмысшыны ұстап қалу үшін тұрғын үй коммуналдық шаруашылық саласы да жалақы деңгейін көтеріп жатқанын көріп отырмыз. Ресейдегі электронды сауда көлемі пандемия кезінде күрт өсе бастады. Қазір бұл сала жыл сайын 30% өсім көрсетіп отыр. За три года практически удвоился. Үш жыл ішінде электронды сату көлемі екесе өсті. Әрине, бұл қосымша кадрларға деген қажеттілікті тудырды. Курьер, жүргізуші және буып түйуші мен қойма қызметкері сияқты жұмыскерлер қажет. Логистика басқа салалардан жұмысшылар тарта бастады. Компаниялар біліктілігі төмен қызметкерлеріне жағдай жасауға да дайын. Ол үшін жалақыларын көтеруді. Бір жылда қоймашылардың еңбек ақысы 12%, буып түйішілердің табысы 16%, ал курьерлердің табатын ақшасы 17%-ға өскен. Ресейдің еңбек нарығындағы маман тапшылығы бұрын соңды болмаған деңгейге жетті. 2023 жылдың қорытындысы бойынша экономиканың әртүрлі салаларында 5 миллион адам жетіспейді. Елдегі кәсіпорындардың 90% жұмыскер іздеумен әлек. Ал орталық банк жұмыс күшінің тапшылығын Ресей экономикасының басты проблемасы деп атады. Данамыржан Шахзот Гамиров, Ресейден 24 кезет. Жаңалықтарымызды жалғастырай, Қызылорда облысының Жаңақорған ауданында 300 орынды мектеп қолданысқа берілді. Осылайша жаңа ықшам аудан тұрғындары үшін өте өзекті болған мәселе шешімін тапты. Дегенмен ауданда тағы бірнеше мектеп салу жоспарланып отыр. Бұл демографиялық көрсеткіштің өсуіне байланысты қолға алынған кешенді шаралар. Тақырыпты әріптесім Нұрлан Жақыпбеков тарқатады. Соңғы жылдары жаңа орған кентінің аумағы кеңейді. Мәселен, мына біз тұрған жаңа ықшам ауданға мыңдаған тұрғын үй қоныстанды. Бірақ білім ошағы болмаған еді. Сондықтан мұндағы оқушылар аудан орталығындағы басқа мектептерге қатынауға мәжбүр болды. Мектеп алыс, балаларым сабаққа уақытылы үлгеру үшін 2 сағат бұрын жолға шығатын еді. Әсіресе қыстың күндері мектепке жету қиын болды дейді 3 баланың анасы Гүлнар Дүйсенбаева. Мысалы, 6-шарында бітсе сабақ түстен кейін, 5-ші сынып оқитын қызым үйге жетем дегенше 7-8 болатын. Қандар ашып, шаршап келетін еді. Сол жағы енді проблеманы шешілгенде қуанып тұрмыз. Тиісті талаптарға сай толық жабдықталған жаңа мектепке 300 бала қабылданды. Мұнан бөлек ауданда биыл тағы 4 білім беру ұйымы ашылады. Олардың қатарында оқушылар үйі, өнер мектебі мен 2 білім ұясы бар. Байкенші ауылындағы 150 орындық мектеп пайдалануға береміз. Жайыл мектеп жобасы бойынша біздің ауданымызда 2 мектеп жүзеге асырылып жатыр. Соның 600 орындық мектеп былтырғы жылы қазан айында құрылыс жұмыстары басталған болатын. Алдағы жаңа оқу жылында оны пайдалануға беретін боламыз. Жаңақорған ауданында 3 ауысымда білім беретін мектептер мәселесі толық шешілген. Ал облыс бойынша жайлы мектеп жобасы аясында 21 білім ошағы бой көтереді. Былтыр 10 білім ұясының құрылысы басталған болса, биыл 11 мектептің іргетасы қаланады. Нұрлан Жақпеков, Нұржан Мұзарапшин, Айтмұхамед Байділдаев, Қызылорда облысы, 24 кезет. Қостанай облысындағы Сосионный ауылына орталықтандырылған су құбыры тартылды. Кейбір тұрғындар қыраулы қысқа қарамастан орталық жүйе желісін үйлеріне кіргізіп үлгерген. Енді олар шүмектен су ағар сәтті асыға күтіп отыр. Тілші репортажы. Ауыл шетіндегі бір үйге бас соқтық. Құбыр желісін ішке енді кіргізген екен. Қысым болмағандықтан қосымша сорғыш орнатыпты. Алғашқыда қоқыс аралас қара түсті сұйықтық ағып, сосын бірте-бірте ағара бастады. Үй иелері үшін бұл көптен күткен қуаныш еді. Өте қуаныштымын. Осы күнге дейін жолдың арғы бетіндегі көршіміздің құдығынан су тасып іштік. Енді міне үйімізге кіріп тұр. Қол жуғыш раковина орнатып алсақ, сосын моншаға су кіргізіп алсақ, бәрі жақсы болады. Станционный ауылында 500-ден астам үй түтін түтетіп отыр. Әр үйдің тұсында ұңғыма не құдық қазылған. Бірақ суы ішуге жарамсыз, тек техникалық мақсатқа пайдаланады. Міне сондықтан талай жыл тасымал суға күндері қараған жергілікті жұрттың қазір алдағы күннен үміті зор. Завершили полностью разводящий. Ауыл ішіндегі таратушы торап салынып бітті. Қазір үйлердің 40%-не құбыр жеткізілді. Енді бәріміз соны іске қосу сәтін тосып отырмыз. Сұрап білсек, орталық желіні іске қосу жұмыстары әлі жалғасып жатыр екен. Оның бәрін әрі кетсе бір айдың ішінде бітіреміз дейді мердігер. Насостың өзінің регулировкасы болмай жатыр. Суды жіберіп, апрессовка дейді ғой, соны бәрін жасап, очищение жасап, содан кейін барып регулировать етеді оны.
соғызе бар дұрсталады. Ол енді осы айдың аяғына дейін бітеді ғой. Қарабалық ауданында халықты ауызсумен қамту бойынша былтыр бірнеше жоба жүзеге асырылды. Станционный, Новотроицк елді мекендері орталық желіге қосылса, екі ауылда суды тазартып тарату пункттері орнатылған. Қазіргі таңда Бозкөл, Лесное, Михалка су құрылан құрыста жүріп жатыр. Қаржы көзіме айтқанда 4 миллиардтай ақша қаралып отырған. Биылға белгіленген осы жобалар жүзеге асса, Қарабалық ауданы тұрғындарын сапалы ауыз сумен қамту көрсеткіші 79%-тен 90%-ке көтерілмек. Мағауия Қалиев, Сергей Трахтенберг, Қостанай облысы, 24 кезет. Маңғыстау облысында Мұнайлы ауданы тұрғыны Жандос Жұмабаев күн сайын ақтаудағы жұмысына жүгіріп барады екен. Оның үйінен қызмет орнына дейін гараға шықтық 11 шақырым жол. Яғни Жандос күнделікті 22 шақырым жүгіреді. Таза ауада 40-50 минут спортпен шұғылданатын желаяқ жігітпен тілшіміз Талғат Исламұлы танысып келді. Жандос Жұмабаев Басқұдық ауылының тұрғыны, қыса жазда көшеде жүгіріп жүргеніне биыл 4-ші жыл екен. Біраз жыл мұнай өндірісінде вақталық кезекпен жұмыс істеген, былтыр Ақтаудағы мекемеге ауысқанын айтады. Осы аралықта бірде бір рет кешігіп көрмепті. Күнделікті сағат 6-да ұйқыдан тұрып жұмысқа жүгіріп жетеді. Таңға асын ішіп, қызметтік форма киіп, 9-да басталатын қызметіне тас түйін дайын отырады. Райдайма жүрдім, қарасам өз жақын сияқты да үйге жүгіру бір 10 километр. Баста қиындау болды енді, бірақ ол күнге дейін бірақ мен жүгірдім ғой. Сірә мәшін жоқ астыда. Лучше жаяу барып келген дұрыс шығар деп ойладым өзім. Денсаулыққа пайдалы бір жағынан. Бір жағынан үйге жақын, просто тек аяқ киімің жоқ демесе. Төрт баланың әкесі осылайша таксиге мінуден бас тартып, салауатты өмір салтымен шұғылданып келеді. Бір айта кетерлігі, Жандос өңірдің кәсіби желаяқтар клубына мүше. Мұндағы дайындық аптасына 3 күн таза ауада өтеді. Кейбір кезде ол жаттықтырушыға көмектесіп, жүгіруді енді бастаған азаматтарды спортқа баулып жүр. Поначалу был слишком. Жандос жүгіруден алдына жан салмайтын спортшының бірі. Алғаш танысқан кезімде оның спортқа деген ынтасына таң қалдым. Соңғы 2 жылдан аса уақытта жаттығуда мүлде қалып көрген емес. Тұмау тиіп сырқаттанып қалған кезімде жаттығуды ол өткізеді. Желаяқ Жандос 2020 жылдан бері Ақтауда өткен марафондарға тұрақты қатысады. Бір таңғаларлығы әркез сайын оның есімі үздік үштіктің қатарында аталады. Ендігі арманы басқа қалада тіптен әлем елдерінде жүруден өтетін жарысқа қатысу. Жүгірумен жігерін жанған Жандос қандай қашықтыққа болмасын жеңісті қолдан бермейтініне сенімді. Талғат Исламұлы, Саламат Бекбаев, Маңғыстау облысы, 24 кезет. Алматыда жалға беруші және ивент компанияларының екінші Орталық Азия конференциясы өтті. Іс-шара еліміздің ақпарат және мәдениет министрлігінің қолдауымен ұйымдастырылған. Конференцияға шоу индустрия, сахна режиссурасы, дыбыс және жарық компанияларының өкілдері қатысып жатыр. Бәрі Орталық Азия елдерінің нарығында жұмыс істейді. Оған елімізден өзге, Қырғызстан, Өзбекстан, Тәжікстан және Ресейден қызметкерлер келді. Осы саланың білікті мамандары шеберлік сабақтарын өткізіп, тәжірибелерімен бөлісті. Сондай-ақ сахна режиссурасына қажетті дыбыс және жарық қою кезінде қолданылатын жаңа құрал жабдықтар таныстырылды. Конференцияның мақсаты инженерлердің біліктілігін арттыру. Біз болашақта театр мамандарының басын қосып осындай конференция өткізуді жоспарлап отырмыз. Сонымен қатар біздің компания мемлекеттік мекемелердегі мәжіліс залдарын жабдықтаумен айналысады. Мемлекеттік мекемелерге қызмет көрсететін мамандарға арнап тағы бір конференция ұйымдастырамыз. Әзірге айтарымыз осы. Арнамыздан алыстамаңыздар. Жаңалық күтіңіздер.